Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен Беккам. Бүгін біз сіздермен қалай ақша табудың жолдарын көрсететін боламыз. Ендеше арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Бірінші біз обмен деген неге кіреміз және не TOTY, сердце және основ деп тұрады, соны басамыз. Мына жерде монеталар тұрады, 50 000 және 200 000 теңге. 200 000 теңгеге басасыздар. Бұл жерде 80 обыштар игроктарды алып, осы жерге қоясыз, бесеу. Сіздерге вообще керек емес нелерді, сондайларды қоюға болады. Маған мынау екеуі қайталап түсті, солар керек емес маған, бірақ маған да екі игрок керек. Осылай да ақша табуға болады. И және мына жерде 50 момент, 70 обыш менде жоқ қазір, менде чисто 100 сондай. Мен де солай ақша құртып, нелер, игроктарды құртып, осындай ақша көтеріп алдым. Және тағы да бір немді көрсетейін, тағы да бір ақша табудың жолы. Бұл TOTY, TOTY-ге емес, ол қазір TOTY-дің басқасы. Путь кумиров керек бізге, путь кумиров. А, иә, достар, мына жерде путь наград дегенді де алуға да болады. Міне, 50 000 теңге ақша ақшалай беріп тұрады арасында. Міне, аптасына бір рет беріп тұрады. Еще игроктарды береді, еще оларды сатуға да болады сіздерге де. Міне, осындай. Енді маған осындай не қалды, осындайды алу керек. Мына вратарь түссе Марокконың. Жарайды, кеттік та путь кумировке кірейік. Старт, путь кумиров. Міне, путь кумировта страна деген не болады. Міне, странаны басамыз. Мына жерден бастап, басынан бастап 100 мыңнан, 150 000, 200 000, 300 000, сондайларды, ақшаларды аласыз және игроктарды аласыз. Енді мен неге келдім? Осында үшеуіне келдім, бірақ ашылмай тұр. Бір апта болды ашылмағанына. Оны қалай жасайтынын білмеймін. Еще жаңа тағы да бір неміз бар қазір. Пеле ойнауға да, иә, Пеле арқылы ақша да табуға да болады. Міне, мен, короче, біріншіде ақша, ол бір, мына ақшалай береді, 100 000 теңге. Екіншісінде, короче, мынандай нелерді береді и мынада монета береді. Мына жерде, короче, осындай жаңағындай дальний удар и, короче, ри деген не береді, аватарка береді. И және осындай тағы да. И мына жерге ақша. Осыны жаңа ойнап тастадым. Еще Пеле береді, Пеле береді, жақсы болсын, жақсы. Зато тегін аласың Пелені. И қазір бізге, а, мен TOTY-ге кіре беремін қазір, тоса тұрыңыздар. Міне, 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 міне. О, стартовый абонент, осыны табамыз. Осы жерде жақсы ақшалар беріп отырады. Міне, короче, осындайларды, міне, басынан бастап береді: 5 мыңнан, 10 000, 15 000. Мен солай не істеп, не істеп алып жатырмын: 40 000, 50 000, 60 000, 75 000, 100 000. Осылай, осылай істеп, короче, мен неге келіп, осыны алдым. Менде бар, оны сатылымда тұр, ешкім алмай тұр, сатылымда тұрған шығар. Осылай да ақша табуға болады. Міне, мен 2 миллион сондай, осындай ақша жинап алдым, иә, осындай. Келесі неде қалай не мықты командаларды қалай жинауға болатынын үйретемін. Сіздерге ұнаса, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Бұл видео сапасыз, анандай болып тұрса, мен арнаға бірінші рет келіп тұрмын. Ендеше сау болыңыздар.